Еркін форматта өткен кездесуге оңтүстік арна экономикалық аймағындағы кәсіпкерлері қатысты. Бизнесті қорғауды ту еткендер ашық сауал тастап, кедергілерді атап беруді сұранды. Өздеріне қамқорлық танытқандарға бар шындығын ашқан кәсіпкерлер көптеген кедерлердің бетін ашып берді. Соның бірі жолдарын байлап, ісін артқа тартатын көлеңкелі экономикаға бет бұрғандар десті. Айтуларынша, елде контрафактілі жолмен келетін өнімдер көп. Арендамызды қорғауымыз керек. Бізде сол жақ жетіспей жатыр. Мысалға, біз жаңа бүкіл әлемнің сауда ұйымына кірдік дейміз, а біз одан не ұттық, не ұтылдық, ұтылғанымыз басым ба, мысалы деген сияқты мемлекет тарапынан. Егер ұтсақ тіпті жақсы, біз ештеңе демейміз. Егер мемлекетке содан жақсы салықтар көбейіп жатса, егер мемлекетке пайда болып жатса, біз егер өте жақсы. Бізде жаңағыдай Өзбекстанмен біз шекаралас болғандықтан ең бірінші зардап шегетінде біздің тауар өндірушілер. Сол үшін көптеген біз білетін проблемалар ішінен Талғат Жүнісбекұлы білесіз, контрафактный продукция көп. Контрафактный продукция қалай келіп жатыр, немесе қалай оны ескеріліп жатыр, сол жұмысты біз күшейтуіміз керек. Енді бүйтіп ұсыныс ретінде бір зеркальный мера істей алмасақ та, ең бір қолымыздан келетіні осы өңірде жасай алатынымыз жағдай теневой экономикамен келіп жатқан контрафактный продукцияны тоқтату. Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Шымкент қалалық департаментінің басшысы бұл мәселелердің шешу жолы табылатынына сенімді. Ал бизнес ісіне лауазымды тұлғалар тарапынан тосқауыл болмайтынын қадап айтты. Бизнес пен инвесторларды қорғау біздің мекеменің басым бағыттарының бірі. Біз оңтүстік арнайы экономикалық аймағына мақсатты түрде бизнес қауымдастықтың өзекті мәселелерін талқылау үшін келіп отырмыз. Біз инвесторлармен тікелей қарым-қатынас осы бағыттағы өзекті мәселелерді анықтауға мүмкіндік беретініне сенімдіміз. Бизнес ісіне лауазымды тұлғалар тарапынан кез келген араласу кәсіпкерлікті қолдау жөніндегі мемлекеттік саясатты іске асыруға кедергі ретінде қабылданатынын және заң бойынша қудаланатынын атап өткен келеді. Біз сіздерді белсенді қарым-қатынас пен ынтымақтастыққа шақырамыз. Айта кету керек, қалалық департамент жалпы сомасы 49 миллиард теңгеден астам 20-ға жуық жобаны сүйемелдеуді жүзеге асыруда. Сонымен қатар 50-ге жуық кәсіпкердің құқығын қорғаған. Кездесу соңында Асқат Жұмағали үй тоқымасы, кілемдер және мақта, мата иірімдерін өндірумен айналысатын АГФ Групп жауапкершіліктері серіктестігінің және Назар Текстиль мен Азала Катон кәсіпорындарының өндірістік алаңдарында болып жұмыстарымен танысты.